Номері 83 мектеп лицейі Арқаның алтын сандығы Ақселеу Сейдімбекке арналған іс-шара өткізді. Заңғар тұлғаны насихаттау мақсатында ұйымдастырылған жиынға оқу ордасының оқушылары мен қоғам зиялылары арнайы келді. Шара барысында Ақселеу Сыланұлының шығармашылығы сыр шертіліп, өмір жолы баяндалды. Ақселеу Сейдімбекке арналған шара зерделі зерттеуші туралы бейне көрсетілімнен басталды. Онда жазушының өмір баяны мен шығармашылығы қызмет жолы баяндалады. Білім ордасының оқушылары өздерінің арнайы дайындаған Ақселеудің арманы атты қойылымын көрсетті. Рухы биік жастар алаш зиялыларының қиын-қыстау кезеңдегі бейнесін қойылым арқылы жеткізе алды. Сонымен қатар бірқатар оқушылар зерделі зерттеушіге арнап өлең оқыды. Осы Ақселеу Сейдімбек Сыланұлының құрметіне орай бізге нөмір 83 мектеп, Ақселеу Сейдімбек атында сол мектеп болады. Енді ол кісі туралы айтады кететін болсақ, ол кісі енді өзің заманында небір ақын жазушыларда зерттеген филолог, докторы болған, жазушы болған, көптеген шығарма поэмалары бар, және де қазір Бекболат Тілеухан бар ғой, мәжіліс депутаты, сол кісінің ұстазы болған ол кісі. Ақселеу Сейдімбек кісі негізінде өзің заманы жаңа айтып кеткенде осы алаш азаматтары туралы ол кісі зерттеген. Енді соның құрметіне орай біз алаш ардақтылары, бес алаш туралы қойылым қойдық. Оның ішіне сол алаш ардақтарын қалайынан кеңес одағына кіргені, қалай атылғаны сол жайлы көрінісі соның барлық көрсетеді. Ақселеу Сейдімбек Қарағанды облысының Жаңарқа ауданына қарасты Атасу ауылында 1942 жылы дүниеге келген. Әкесі Сылан екінші дүниежүзілік соғыста мерт болып, әкесінің ағасы Аманбектің тәрбиесінде ер жеткен. Ақселеу Сыланұлы 30-ға тарта көркем, ғылыми көпшілік және монографиялық кітаптардың авторы. Шығармалары 10-нан астам шетел тілдеріне аударылған. Сондай-ақ ол Қазақстан жазушылар одағы және Қазақстан журналистер одағы лауреаты. Құрмет орденінің иегері. Жазушы әдебиет зерттеушісі ғалым 2009 жылдың 16 қыркүйек күні дүниеден озған. Бүгінде заңғар тұлғаны барша жұртқа насихаттауды номері 83 мектеп мақсат еткен. Бүгінгі өтіп жатқан шарамыз Ақселеу Сейдімбек ағамыздың әдеби шығармашылығы. Бұл аптаны біз Ақселеу ағаның апталығына арнап отырмыз. Себебі рухани жаңғыру аясында біздің қазақтың төл томасында ойы балар, орны бар Ақселеу Сейдімбек ұлы. Оның кейінгі жастарымызға таныту мақсатында Ақселеу ағаның мынандай сөзі бар еді. Өзіндік төл таңбасы өлтірмеу үшін оның мәдениеті жоғалмау керек деп. Сол мәдениет саласына өте үлкен орасан үлесі зор. Ол кісінің күй шежіресіндегі этнопедагогикамызға, біздің әдет ғұрпымызға барлығына қосқан саласы орасан зор. Ақселеу Сейдімбек ағамыз атақты ғалым, жазушы, этнограф деп айталамыз. Себебі Ақселеу аға тек қана жазушылықпен ғана шектелмеген. Ол кісі жазушылықпен қатар қазақ халқының мәдениетіне деген, әдет ғұрпына деген, сонымен қатар білесіз, ол кісі сегіз қырлы, бір сырлы тұлға деуімізге болады. Мәдениетпен қатар ол кісі құс аңшыда болған, сондай табиғатты зерттеумен қатар қазақ халқының сол табиғатпенен байланысын, сол кездегі тылсым кезді өте жоғары өзінің журналистік қаламсабының сондай шеберлігінде сондай төлтумалар қалдырылған. Сондықтан біз келер ұлпаққа, біздің мынау жас буын оқушыларымыз осындай қазақтың шежіресін білу мақсатында өзіміздің рухымызды, жігерімізді жігерлендіру үшін әдет ғұрпын, салтын ұмытпау мақсатында біз Ақселеу ағаның бүткіл шығармашылық жұмыстарын, эссе жұмыстары жүріп жатыр. Өздеріңіз көріп отқандай, Мекемтас ағамызбен кездесу жүріп жатыр. Сонымен қатар
оқушылар арасында ақселеу оқуларынан байқаулар жүреді. Осындай бірнеше жаңағы іс-шараларының ұйымдасуыменен ақселеу апталығын өткізіп жатырмыз. Қазіргі таңда оқу ордасында 2 ауысыммен 4000-нан аса оқушы білім алады. Бұл аптаны Ақселеу Сейдімбектің құрметіне арнап, іс-шаралар мен түрлі жарыстар ұйымдастыруда. Оқушылар да заңғар тұлғаның нақыл сөздері мен шығармаларын жатқа жаттап, ерекше құрмет тұтады. Алдағы уақытта оқу ордасына Ақселеу Сейдімбектің есімі берілетін болады. Бүгін біздің номер 80-ші мектеп-лицейінің лицейінде Ақселеу Сейдімбетов атамыздың сол кісіге арналған іс-шара өтіп жатыр. Ол кісінің атында біздің осы мектепті сол кісінің атына беру туралы, бірақ біз о қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдері осы Ақселеу Сейдімбетовке арналған апталық өткізіп жатырмыз. Сол апталыққа бүгінгі қонаққа Ақселеу Сейдімбетовтің қасында бірге болған рухани досы болған Мекемтас Мырзахметов атамызды бүгін қонаққа шақырдық. Мен сол кісімен қазір мектеп оқушыларымен кездесу жүріп жатыр. Ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп, ұрпақ бойына жеткізу сіз бен бізге міндет. Ақнұр Нұржанқызы, Жансерік Боранбай, Айға қоғамдық телеарнасы.